Айта кетейік, облыс көлемінде жыл басынан бері атаулы әлеуметтік көмек алуға 11 мыңға жуық өтініш қабылданса, соның ішінде 9,6 мың отбасыға көмек тағайындалған. Олардың 3 мыңнан астамы көп балалы отбасылар. Атаулы әлеуметтік көмек төлеуге 4,5 миллиард теңге, оның 537 миллион теңгесі жергілікті бюджеттен қарастырылған. Жұмыспен қамту мәселесіне тоқталатын болсақ, белсенді шараға 602 адам жұмылдырылып, бүгінде олардың 85%-дан астамы еңбекке орналастырылған. Жалпы ағымдағы жылдың 11 айының қорытындысы бойынша облыста 15,788 жаңа жұмыс орны ашылды. Оның басым бөлігі Көкшетау қаласының үлесінде. Я думаю, что будем день открытых дверей. Алдағы уақытта мұндай шараны 90 сайын өткізуді жоспарлап отырмыз. Яғни сол арқылы тұрғындар тарапынан түсетін барлық сұрақтар мен мәселелерді тұрғылықты жерде, өз деңгейімізде шешетін боламыз. Бүгін тұрғындар тарапынан келіп түскен сауалдарының көбі жұмыспен қамтуға байланысты болды. Шараға келген тұрғындардың мәселелері де әр алуан. Бірі мүгедектерді қолдауға бағытталған жоба әзірлеп келсе, бірі аутизм мәселесімен келген. Мәселен, осыдан бір жарым жыл бұрын алғаш қалалық жұмыспен қамту бөлімінің көмегіне жүгінген көп балалы ана Анар Батыралиева қазіргі таңда антикафе ашып, қайырымдылықпен айналысып, мұқтаж жандарға киім-кешек үлестіреді. Бүгінде бұл іске студенттер қауымы белсене араласып, еріктілікпен айналысуда. Сегодня я приходила, обратилась. Бүгін мен аталған шараға өзімнің 14 жасар қызымның мәселесі бойынша келдім. Қызым тамыз айынан бастап талып қала беретін болды. Осымен бұл жағдай 6-шы рет қайталанып отыр. Сондықтан қызымды үйде оқыту мәселесін шешу үшін мамандардан қажет кеңес алдым. Маған қызметкерлер құжаттардың қалай рәсімделетінін егжей-тегжейлі түсіндіріп берді. Тиісті сауалдарыма жауап алғандықтан ендігі кезекте қажетті құжаттарды жинайтын боламын. Мұндай шаралар жиі өтіп тұруы керек деп есептеймін. Адамдардың мазалаған мәселесін бір жерде шешуі өте тиімді деп ойлаймын. Шара барысында оған келушілер өздерін қызықтырған сауалдарына жауап алып, ұсынған идеяларын жүзеге асыру мүмкіндігіне ие болды. Сонымен қатар жаңа форматтағы мақсатты әлеуметтік көмек алуға қатысты жеке кеңес алды. Айжан Ақтаева, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.